Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Алматы телеарнасын тікелей эфирінде қортынды жаңалықтар, студияда әріптесім Майолым Көлжігіт. Және Талант Айымбетов. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Жылу желілеріндегі ақау төтенше жағдай емес. Энергетика министрі жылумен қамту мәселесі бақылауда дейді. Сынап бағанасы минус 40, ал жұрт өртпен арпалысы бәлек. Қақаған аяз петропавлдықтарды әбігерге салды. Аязда алысқа шықсаңыз, ескертуді ұмытпаңыз. Төтеншеліктер қар құрсауында қалған 29 адамды құтқарды. Елімізде тозық жеткен жылу электр орталықтарын толық жаңалау үшін тағы 6 жылға жуық уақыт керек. Өңірлердегі жағдай мүшкіл, жылыту нысандарын 2029 жылға дейін қолға алу жоспарланған. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр айтты. Қыс бастала салысымен бірнеше облыста болған апаттың себеп-салдарын түсіндірді. Үкіметтің бүгінгі отырысы күн тәртібіндегі тыс мәселеден басталды. Өткен аптаның аяғы аяз күшіне еніп, бірнеше өңір жылусыз қалғаны белгілі. Жағдайды энергетика министрі ауарайынан деп түсіндірді. Теміртау, Екібастұз, Риддер қалаларындағы жылу электр орталықтарындағы техникалық ақау болғанын жасырмады. Істен шыққан желілер қазір қалпына келтіріліп, температуралық режимге қосылған. Көрсетілетін жылу электр орталықтары бойынша температуралық режим толық көлемде қалпына келтірілді. Степногорск, Балқаш, Ақтау және Көкшетау қалаларындағы жылу желілеріндегі технологиялық бұзушылықтар нормативтік мерзімде жойылды. Қазір бәрі қалпына келтірілді. Өткен жылғы Екібастұздағы апат есімізді жиғызғаны белгілі. Энергетика саласында сан жылдар бойы қалып келген қатпарлы мәселеге бет бұрғызды. Ендігі қадам апаттық жағдайды болдырмай әрекет ету. Алайда өңір-өңірлерде тозығы жеткен жылу орталықтарын жаңалау алдағы бірер жылда шешілмейтін көрінеді. Үкімет басшысының бірінші орынбасары бұл жұмыс 2029 жылы аяқталатынын жеткізді. Қазір жылыту маусымы басталғанына бар болғаны екінші ай. Құбыр жарылып, су қатып, қазандықтар істен шығып жатыр. Биыл жөндеуден өткен нысандарда ақау шықса, тікелей басшылық жауап береді, деді Роман Скляр. Тепловые сети. Жылу мәселесіне бірінші кезекте аталған кәсіпорын басшылары басымен жауап береді. Тіпті қылмыстық жауапкершілікте қарастырылған жергілікті әкімдік басшылары да жауапты. Бұл коммуналдық шаруашылық қызметтері және басқалар жылу желілері мен жылу нысандарын күрделі жөндеуге бөлінген қаражаттың қайда жұмсалғанын көріп отырмыз. Елдің 5 өңірінде қазір жылу желілерінің тозуы 65%-дан асады. Павлодар облысында 82, Қарағанды мен Абай облыстарында 68, Шығыс Қазақстанда 66%-ға жеткен. Өңірлердегі тозығы жеткен жылу желілерін жөндеу үшін биыл қазынадан 86,2 миллиард теңге бөлініпті. Жағдайды назарда ұстаймыз, деп сендірді сала министрі. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Астана. Төтенше жағдайлар министрлігінің мамандары аязда жолда қалған 29 адамды құтқарды. Арасында 5 бала мен Қырғызстан Республикасының азаматтары да бар. Ауа райына байланысты бүгінде елдің 12 облысындағы республикалық жолдар жабық. Сондықтан ведомство өкілдері қауіпсіздік үшін алыс сапарға шықпауға кеңес берді. Көктайғақ пен боран қаупы сейілмеген, дәл қазір үлкен қалалардың өзінде тоқтаусыз жауған қардан кептеліс көбейіп, жол апаттары да тіркеліп жатыр. Елорда мен бірнеше өңірде мектептер уақытша қашықтан оқуға ауыстырылды. Кәрі құдан қыс келіп, әлек салды деген осы шығар, тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырады. Аязда шығыр. Бұл өткен түнде үлкен күре жолда қалып, бүгін таңда ғана сапарын жалғастырған жүк тасымалдаушылар. Дәл қазір Қостанайда ғана емес, жалпы 12 облыстағы республикалық трассалардың 55 учаскесінде қозғалысқа шектеулер енгізілген. Қар мен көктайғаққа байланысты әр жерге полицейлер қойылып, сақтық шаралары іске асырылуда. Жолда қалған автокөліктер қатып қалған қырғыз азаматтарын Аралтоғай ауылының қасындағы Арафат кемпингіне алып келдік. Мұның алдында төтенше жағдайлар қызметі әзірге қалааралық сапарларды кейінге шегеруге шақырған еді. Ауа райына байланысты қазір күре жолдарда қауіп жоғары екенін бірнеше мәрте ескерткен де болатын. Алайда оған көбі құлақ аспаған секілді. Өткен түнде жолға шығып құрсауда қалған 29 адам құтқарылды. Олардың арасында 5 бала мен шетел азаматтары да бар. Құрметті азаматтар, қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырамыз. Ең басты сенімді ереже нашар көріну және көктайғақ кезде жолға шығудан бас тарту қажет екендігін еске саламыз. Алматыда көптен күткен қар
қар өткен түннен бері молынан түсіп жатыр. Тоқтаусыз жауып, қалыңдығы 15 сантиметрге де жетіпті. Салдарынан кептеліс көбейіп, 30-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелген екен. Полиция департаментінің дерегінше зардап шеккендер жоқ. Все улицы городского магистрального значения. Қаланың барлық көшесінде сапалы тазалау жұмысы жүргізіледі. Оны толық аяқтағаннан кейін үйлердің арасын күрейміз. Ол іске жауапты 10 мердігерде жалпы 800-ден астам техника бар. Айта кететін мәселе жолдарды ауқымды тазалау жұмысы қар тоқтағанда басталады. Ал бұл жолы кешегі кешкі уақыттан бүгінге дейін тоқтаусыз жауды. Әкімдік өкілінің айтуынша қар тазалау жұмыстары көлік қозғалысына сондай-ақ әсер етпес үшін арасында үзілістер жарияланып тұрады. Енді осы уақытқа дейін таңға дейін мына мердігер жолдың барлығын тазалап шықты. Енді қазір түстен кейін көлік қозғалысы кішкене басылған уақыт. Мен қазір өздеріңіз көріп тұрсыздар. Кәдімгідей бірнеше ауыр жүк көліктері алдына түскен ағылпа қардың бәрін тазалап, жолдың бәрін көліктер, темір тұрпалар жүргенге ыңғайлатып жасап жатыр. Астана мен бірнеше өңірде ауа райына байланысты оқушылар уақытша онлайн оқуға көшті. Қалың қар мен көктайғақтан қауіптенгендіктен елордада автобустардың қозғалысы тоқтаған. Ал Саршұнақ аязда жылусыз қалған Степногорскіде мәселе толық шешілген жоқ. Қаладағы 4 тұрғын үй 4 күннен бері желіге қайта қосыла алмай отыр. Орзай Нұртайұлы, Елкін Жанашымжан, Алматы телеарнасы. Петропавлда бірнеше күннен бері Саршұнақ аяз сақталып тұр. Ауа райының қолайсыздығынан коммуналдық қызметтің жұмысы тоқтап, қала қоқысқа толған. Көшеде қозғалыс қиындап, көліктер оталмай жатыр. Газ құбырлары қатып, тұрғындар көгілдір отынсыз қалған. Салдарынан өртті жиілепті. Өңірдегі тілші жалғастырады. Петропавлда бірнеше күннен бері сынап бағанасы минус 35 градусты көрсетіп тұр. Жел екпінін қосқанда ауа температурасы минус 40-тай сезіледі. Жүргізушілер көліктерін оталдыра алмай әбігерге түсіп жатыр. Әсіресе дизельмен жүретін ауыр жүк көліктерін қыздыру қиынға соққан. Қыздырып тұрғаныма 4 сағат болды. Әлі 2 сағаттай уақыт керек. Тек осы аралықта 15 литр дизель отыны кетті. 620 теңгеден санай беріңіз. Өте қымбат. Көлікті бір қыздырып алғаннан кейін өшіресің, мүлдем оталмай қалып жатыр. Аязды күндері қаладағы 39 үй көгілдір отынсыз қалды. Мұны жауаптылар техникалық пропанның қатты аязға төзімді болмауымен байланыстырып отыр. Горгаз компаниясы тұтынушыларға пропан бутан қоспасын жеткіземіз деп сендірді. Ал әзірше 3342 пәтер газға мұқтаж. Мұндай жағдай әлі бірнеше рет қайталауы мүмкін дейді газбен қамтуға жауапты мекеме. Осымен 4 ай бойы монополия қарсы органның нұсқаулығына сәйкес біз техникалық пропан газын белгілеген бағамен сатып алмай жатырмыз. Күн тағы суытса көпті газбен қамтамасыз ете алмай қалуымыз ықтимал. Жергілікті коммуналдық қызметтің де жұмысы тоқтап қалған. Қоқыс шығаратын компаниялар аяздың болатынын ескермеген. Соған сәйкес техника мүлдем дайындалмаған. Салдарынан контейнерлер қоқысқа толып тұр. Енді оны шығаратын компанияларға айыппұл салынады. Бүгінгі таңда біз қаланы қоқыстан 4 кәсіпорын шығарады. 25 техника бар оларда. Соңғы бір аптаның көлемінде бізде Петропавл қаласы бойынша ауа райының күрт төмендеуі байқалады. Яғни ауа райының температурасы 40 градусқа дейін жетіп отыр. Сол себептен бізде техниканың үлкен бөлігі жұмысқа шықпады. Компанияларға тез арада техникаларын жөндеп, қаланы қоқыстан шығару тапсырмасы берілген болатын. Одан бөлек, қазіргі таңда жұмыстарын уақытылы жасамаған үшін қоқыс шығаратын кәсіпорындар әкімшілік айыппұлдар салынып жатыр. Аяз салдарынан өткен түні Мамлют ауданы Воскресеновка ауылының әкімдік ғимараты өртеніп кетті. Жылу қазандығында пештен шыққан от мекемені түгел шарпыған. Нәтижесінде елді мекен жарықсыз қалды. Төтеншеліктер аязды күндері өрт жағдайы көбейгенін айтады. С наступлением отрицательных температур. Ауа райының суытуына байланысты өрт көбейді. Әсіресе пешті пайдалану кезінде ереже бұзушылықтар анықталды. Көлік жүргізушілердің тарапынан да қоңыраулар көбейді. Аяз салдарынан көліктер оталмай жатыр. Автокөлік иелері уақытылы техникалық тексеруден өтулері тиіс. Синоптиктер алдағы күндері аяз сақталатынын хабарлады. Жалпы солтүстік Қазақстан облысында 347 жылыту пункті бар. Нұргүл Алина, Қазбек Арықбаев, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан. Ауа райының қолайсыздығына байланысты алматылық оқушыларда қашықтан оқуға көшет. Бұл туралы қалалық білім басқармасының ресми сайтында жарияланды. Бірінші сыныптан 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылар 2 күн онлайн оқиды. Қазгидромет ұсынған ақпарға сенсек, аяз 13-ші, 14-ші желтоқсан күндері шаһар тұрғындарын әлекке салады. Ауа температурасы минус 27-ге дейін төмендеуі мүмкін. Музыка.
Кеше Қостанайдағы жарылыста қираған үйінді астынан үш адамның денесі табылды. Тағы 12 адам құтқарылып, оның төртеуі облыстық, ал алтауы қалалық ауруханаға жатқызылды. Апаттан 280 шаршы метрлік бір қабатты ғимарат қирап қалған еді. Одан бөлек 7 жеңіл көлік пен 5 жүк көлігі және жақын маңдағы 12 тұрғын жайдың зақымдалғаны мәлім болды. Қалалық полиция басқармасы аталған фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеп-тексеруді бастады. Ал Алматының Наурызбай ауданында өртенген үйден бір отбасы құтқарылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше түнгі сағат 3-те Таусамалық шамауданындағы Сәдуа Қасулы көшесінде үйлердің бірінен қызыл жалын шыққаны жөнінде хабарлама келген. Өрт сөндірушілер барлау кезінде 5 адамды аман алып қалды. Үйлестірілген жедел шаралардың арқасында өрттің тұрғын үйдің бөлмелеріне таралуына жол берілмей, материалдық шығынды азайтуға мүмкіндік туды. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Алтын сапа және парыз сыйлығының лауреаттары марапатталды. Салтанатты рәсімге мемлекет басшысы қатысты. Ұлттық қордың ақшасы балалардың шотына 1 ақпанда аударыла бастайды. Қаржы министрлігінің мәлімдемесі сәлден соң. Зейнетақы жинақтарының ең төменгі жеткілікті шегі өзгерсіз қалады. Бұл немен байланысты? Келі эфирде жаңалықтар. Астанада алтын сапа және парыз сыйлықтарының егелері марапатталды. Қасым Жомарт Тоқаев отандық кәсіпкерлерді қолдайтынын айтып, келесі жылдан бастап бизнеске жасалатын жеңілдіктерді жіпке тізді. Сондай-ақ президент елде кәсіпкерлік саласы қарқынды дамып келе жатқанын жеткізді. Сонымен бизнесмендер арасында бағалы сыйлық саналатын алтын сапа мен парызды кімдер алды? Оларға президент қандай уәде беріп отыр? Өмір Серікбекұлы тарқатып айтады. Бүгінде Қазақстанда 4 миллион 300 мыңға тарта адам кәсіпкерлікпен айналысып жүр. Яғни еңбекке жарамды азаматтардың 45%-ында бизнес бар. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, елдегі шағын және орта кәсіпкерліктің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 36%-ды құрайды. Мұндай рекордтық көрсеткішке мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың арқасында жеттік, дейді президент. Өткен жылы осы салаға 1,5 триллион теңге инвестиция тартылды. Өңдеу кәсіп орындарының дамытуға барынша жағдай жасалды. Соның нәтижесінде республикалық бюджетке түсетін салық 5 есе артты. Осылайша бизнес өкілдері мемлекеттің сенімді серіктесіне айналды. Президент Қазақстан ірі өнеркәсіптік өндірістен бастап шағын сервистік жобаларға дейінгі экономиканың барлық саласын одан әрі цифрландыруға баса мән беретінін жеткізді. Сондай-ақ мемлекет басшысы біздің ел ірі халықаралық IT компаниялардың кеңселері орналасатын аумақ болуға қауқары жетеді, деді. Мы защитим инвесторов. Еліміз жаһандық цифрлық технология орталығы ретінде орнын нығайту керек. Қазақстан ірі халықаралық IT компаниялардың кеңселері орналасатын аумақ болалады және болуға тиіс. Мұның бәрі біздің жұмысымыздың міндеттері мен нақты нәтижелерінің аз ғана бөлігі. Барлық саладағы өзгерістердің қарқынын арттырып, одан әрі дамыта беруге міндеттіміз. IT саласы демекші, осы жылы алғаш рет алтын сапа сыйлығын IT саласындағы кәсіпкерлер алып жатыр. Мәселен, Алматыдағы автоматтандырылған медициналық тексеру жүйесін дайындаған компания дәрігерлердің қатысуынсыз адамдарды тексеруге мүмкіндік береді екен. Мұндай марапат аталған салаға жаңа леп береді, дейді кәсіпкер. Біз кәсіпкерліктің орта субъектісіміз, оның ішінде өндірістік мақсаттағы кәсіпорын болып, сол номинация бойынша жеңімпаз атандық. Алтын сапаның IT компанияға берілуі IT қауымдастық үшін үлкен серпін берер бір жақсы бір бастамаларын бір деп есептейміз. Қасым Жомарт Тоқаев өңдеу секторына қаражат құйған инвесторлар келесі жылдан бастап 3 жыл бойы салықтан босатылатынын да еске салды. Бюрократияға мүлде жол жоқ деген президент қолға алынған істің нәтижесін мемлекеттік аппарат жіті бақылауында ұстау қажет деп сөзін аяқтады. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Ұлттық қордың ақшасы балалардың шотына 1 ақпанда аударыла бастайды. Ал кәмелет жасына 2024 жылы толатын балалар қаражат шотына түскен кезден бастап өтінім бере алады. Ұлттық қор ақшасын пайдалану мақсатын растайтын құжатты көрсету арқылы әрі қарай сол ақшаны пайдаланса болады. Қаржы министрлігінің мамандары бұл ақшаны емдеу шараларына жұмсауға рұқсаты жоқ, дейді.
родителям. Ата-аналарға қордан ақша алу үшін ешқайда жүгінудің қажеті жоқ. Тек балаларының жеке шоттарының болуын қадағалау керек. Сонымен қатар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры арқылы түскен қаражатты көріп отыру үшін идентификациялық нөмірдің болуы шарт. Келесі жылы нақты қанша балаға түсіп бастайтынын айту қиын, себебі кейбір балаларда екі жеке сәйкестендіру нөмірі бар. Осы мәселе шешілген соң нақты сан белгілі болады. 2024 жылы зейнетақы жинақтарының ең төменгі жеткілікті шегі өзгерсіз қалады. Бұл туралы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы хабарлады. Меженің бұрынғы деңгейде сақталуы ішінара кірістің болжамды жылдық пайыздық мөлшерлемесінің жоғарылауымен байланысты екен. Яғни бұл шешім әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерді болашақ зейнетақы жарналарының болжамды есептеулерін және инвестициялық табыстарға сүйене отырып қабылданған. Нәтижесінде ең төменгі жалақы мөлшері 85 000, зейнетақының ең төменгі мөлшері 57 853 теңге болады. Ал азаматтардың жас ерекшеліктеріне қарай зейнетақының ең төменгі жеткілікті шегі былай бекітілді. 20-дан 25 жасқа дейін 3 260 000 мен 3 890 000 теңге аралығында болса, 26-дан 32 жасқа дейін 4 030 000, 4 870 000 аралығында. Ал 33-ден 39 жасқа дейін 5 000 000 мен 5 940 000 аралығында болу керек. Толығырақ ақпаратты npf.kz сайтынан білуге болады. Жалғастырамыз. Алматының Думан шағын ауданында 500 адам қабылдайтын емхана салынады. Аталған аймақта жыл соңына дейін медициналық қызмет көрсетуді жақсарту және кеңейту мақсатында 4 денсаулық сақтау нысанының жобалық құжаттамасын аяқтау көзделген. Бұл туралы Медеу ауданының әкімі Еркебұлан Оразалин мәлімдеді. Сондай-ақ жыл соңына дейін мегаполис тұрғындарының сүйікті орнын айналып кеткен аудандағы саябақтар абаттандырылады. Таза сумен қамтамасыз етуде алдыңғы шепте қарала бермек. Сумен жабдықтау және кәріз желілерін салу басты назарда қала береді. Каменская плата, Көлсай, Мұстау және Юбилейный шағын аудан тұрғындарын тұрақты сумен қамтамасыз ету үшін жалпы көлемі 7-3 000 шаршы метрлік 7 000 резервуар, 3 жаңа ұңғыма салу және жалпы көлемі 500 шаршы метр болатын қолданыстағы 3 ұңғыманы жаңарту, 9-6 шақырым магистральдық жерлерді салу және жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Медеу ауданында 3500-ге жуық оқушы орны тапшылығы бар. Аталған көрсеткішті төмендету мақсатында мектептерде күрделі жөндеумен 5 000 жаңа орынға арналған 10-ға жуық жоба жүзеге асырылып жатыр. Сондай-ақ биыл аудандағы 75 көшеде құрылыс жұмыстары жүргізілген. Алматыда IT стартап жобаларға кәсіпкерлердің қызығушылығы жоғары. Жыл басынан бері жас технологтардың осындай түрлі бастамаларына инвесторлар 6 миллион 300 мың ақш долларын құйған. Бұл аса қомақты қаражат, дейді қалалық цифрландыру басқармасы басшысының орынбасары Серік Алпысбайұлы. Бұл қалада бірнеше жұмыс орындарының құрылуына және түрлі салада инновациялық жобалардың көбеюіне мүмкіндік бермек. Сондай-ақ жауапты маман мегаполистегі қауіпсіз қала бағдарламасы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстарға тоқталды. Жыл соңына дейін қалада бейнебақылау камераларының санын 40 000 жеткізуді жоспарлап отырмыз. Алдағы жылы оны 50 000 дейін көбейтпекпіз. Бұл жұмыстармен қазір жекеменшік компаниялар айналысады. Олардың көп болғаны бізге жақсы. Себебі бұл олардың арасындағы бәсекелестікті арттырады. Сондай-ақ брифинг кезінде Алматыда 3 жылға арналған стартап экожүйенің жұмыс барысы туралы айтылды. Еске салсақ, 2022-2025 жылдарды қамтитын бағдарлама өткен жылы қабылданған болатын. Білікті мамандар қазір осы IT саласында түрлі жобалар дайындап, нарыққа шығарып жүр. Атап айтсақ, білім беру, денсаулық сақтау мен әлеуметтік бағыттарда жетістік көп. Бүгінде отандық технологтар дайындаған 8 жобаға шетелдіктер қызығушылық танытып жатыр. В практике, например, крупных экономик. Біздің жұмыстарға қала әкімдігі үлкен қолдау көрсетіп келеді. Одан бөлек қаладағы бірнеше бизнес иесі бізге демеушілік етеді. Нәтижесінде жыл басынан бері Алматыда IT саласында 665 жұмыс орны құрылды. Қызметкерлеріміз жыл сайын шетелге шығып, білікті мамандардың шеберлігінен өтеді. 2 000-ға жуық жас өнертапқыш Алматы әкімі кубогына таласып, Техкап 2023 чемпионатында бас қосты. Сайысқа еліміздің өңірлерінен және Қырғызстаннан барлығы 150-ге жуық команда жиналған. Жарыс барысында робототехника және дрондар байқауымен қатар оқушылардың инновациялық жобаларының көрмесі өтіп жатыр. Алматы қаласы әкімдігінің мұрындық болуымен қалалық білім басқармасы мен үстем қоғамдық қор ұйымдастырған чемпионат туралы толығырақ сюжетте.
Биотеккап тақырыбы жасанды интеллект пен шығармашылық төңірегінде құрылған. Чемпионатта жас өнер тапқыштар жайғана сайысып қана қоймай, өнердегі ғылыми инновациялар тақырыбы бойынша өздерінің жобаларын ұсынды. Жас қатысушылардың ішінде 9-10 жастағы балалардан құралған Атырау облысы Қосары қаласынан келген ЖВО техник командасы бар. Жеткіншектер тақырыпты ашу мақсатында жарысқа қызу дайындалған. Осы жобаны жасауға біздің бір айдай уақытымыз кетті жалпы. Былайша айтқанда, бір сөзбен айтқанда, технологиямен қамтамасыз етілген мәдениет үйі. Оның ішінде мотормен жұмыс жасайтындар негізінен ашылатын қабырға бар, ашылатын қабырға арқылы қозғалатын экранмен әмбебап сахнаның цирігіне өте алады. Қазақстан бүгінде робототехника бойынша 2 дүркін әлем чемпионы атанды. Оқушылардың әлемдік аренадағы мұндай жетістіктері олардың осындай чемпионаттарға жиі қатысуының нәтижесі, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы чемпионатты біз биылғы жылы әртүрлі бағытқа бөліп жасадық. Бұл инновационный проекты, соревнования дронов. Сонымен қатар First направлениясындағы робототехниканың 3 жас ерекшелікке бөлінген 3 түрлі номинациясында оқушылар өздерінің роботтарын жарыстырады. Роботты құрастыруда біз модульдік принципті ұстанамыз. Ол жалайтатын болсақ, ол роботтың жалпы бөлшектерін кіші бөлшектерге бөліп, яғни әрбір адам командадағы өз міндет бойынша бір бөлшекті құрастырады. Кейіннен біз сол құрастырған бөлшекті зерделеп, тексеріп, оны жақсы жұмыс істейтініне көз жеткеннен кейін біз оны бір үлкен құрама, яғни конструкцияға жинаймыз. Деңгейі халықаралық чемпионаттардан кем түспейтін сайысқа әлемдік жарыстарда жеңімпаз атанып жүрген оқушылар да өз стартаптарын ұсынып жатыр. Мәселен, 10-шы сынып оқушысы Мардан Мыңжасар өз тобымен бірге ақылды үй бағдарламасын дайындап келіпті. Бұл жоба бағдарламалауға қызығатындарға өз бетінше жұмыс істеуге көмектеседі. Біз бұл проекті жасап жатқанымызға бір жарым айдан аса уақыт кетті. Және бір ай бұрын біз Дубай GTX жарысына қатыстық. Ол көрмеде біз инвестициялар ұттық, және 20 мың доллар көлемінде. Және арғы енді біз осы жиынтықты дамытуға, және Швейцариядағы жарысқа дайындап жатырмыз. Техкап Алматы аумағында әлемнің жетекші IT компанияларының сарапшылары жасанды интеллект тақырыбы бойынша сабақтарын өткізеді. Чемпионаттың жүлде қоры 10 миллион теңге. Ақшалай сыйлықтардан бөлек қатысушылар еліміздің жетекші жоғары оқу орындарына гранттар ұтып ала алады. Сондай ақ Үндістан, Кипр, Түркия және Индонезиядағы халықаралық чемпионаттарға лицензияларға ие болады. Жансая Олжабек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы. Әл-Фараби атында Қазақ ұлттық университетінің төл газетіне биыл 75 жыл. 1948 жылдан бастап жарық көрген басылым оқу ордасындағы жаңалықтарды жариялауға бағытталған. Сондай ақ басты мақсат студенттердің шығармашылық қырын арттыру. Қазақ университеті деп аталған газет 2011 жылдан бастап апта сайын шығып келеді. Біздің Қазақ университеті газеті бұл бізге біздің бетке ұстар дүниеміз деп санаймын. Себебі осы газетте біздің университетіміздің барлық жетістіктері, қандай қиындықтар болған, қандай мықты тұлғалар болған, қандай бізде мықты білімгерлер болған, соның ішінде қандай біздің университетіміздің жетістіктері бар екендігін мәлімдейтін үлкен ақпарат құралы. Мына енді 75 жылдығы деген үлкен мерейтой. Университеттік газетке бірінші аты орысша болатын «За отличную учебу» 48 жылы шыққан газет қой, 20 сәуірден бастап. Санаулы күндерден соң ел тарихының елеулі кезеңі тәуелсіздік күні. Ата-бабаның қаны боздақтардың жанымен келген егемендіктің құжат күйінде күшіне еніп, дербестігін дүние әлемге жария еткен ұлық мерекесі. Биыл дәл осы күні қабылданған тәуелсіздік туралы заңға 32 жыл толады. Айтулы дата қарсаңында мемлекет пен қоғам қайраткерлері де елге деген жылы лебізін білдіруден кенде қалмады. 16 желтоқсан. Тәуелсіздік күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Шерхан Мұртаза атамыз айтқандай, рухы мен намысы сөнген ел, өлген ел деген. Сондықтан да еш уақытта рухымызды сөндірмейік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін бокс турнирі биыл 22-ші рет ұйымдастырылды. Желтоқсан оқиғасы мен Қайрат Рысқұлбековті еске алуға бағытталған турнирде Алматы қаласы мен облысынан жалпы 20-дан аса боксшы бақ сынаған. Шаршы алаңда шеберлік танытқандардың дені жастар. Ұйымдастырылған спорттық сайыс олардың кәсібилігін шыңдауға жақсы мүмкіндік, дейді әділ қазылар.
Бұл турнирде Бақыт Сарсекбаев, олимпиада чемпионы Бақыт Сарсекбаев сияқты, Бақтияр Артаев сияқты, Серік Сабиев сияқты мықты боксшылар өзінің алғашқы айтылғы шеберлігін осы турнирде шыңдаған. Қазір енді жастарға да осындай шеберлігін өздерінің шыңдап, алдағы уақытта олимпиада чемпиондар болуына тілектесіміз. Осы турнир сондай жақсы боксшылар шығарады деген ниетіміз бар. Былғар қолғап бәсекесіне биыл екінші рет түсіп жатқан боксшылар да бар. Турнирде түрлі салмақ бойынша жұдырық түйістіретін олар дәстүрлі сайыстың даңғыл жолға айналғанын жоққа шығармайды. Спортшылар бап пен бақ келсе, біздің де жұлдызымыз жанады деген үмітте. Әрине, алдағы уақыттарда шылда Құдай қаласа олимпиада төрінен көруге, ұлттық құрамаға кіріп, ары қарап бағымды сынауға тренировка жасап, бәсекеге дайындаламыз. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Алматы телеарнасынан жаңалықтарды бірінші болып тамашалаңыз.